Достар, қайырлы таң, қалдарыңыз қалай? Кеше осы пачуба жегім келіп, пачуба істегем. Пачубамен таңертең шай ішіп отырмын. Пачубам күшті болыпты, ас болсын. Мынандай ішіне селедка қостым. Жерде мынандай көк шөптер өсіп қалыпты ғой. Жаз келді, жаз келді. Сәлем, достар, қалдарыңыз қалай, қалайсыздар? Кеш жарық. Бүгін лейкопластырымды осылай жабыстырып алдым. Қыздырып жатыр. Осымен енді кетсе екен деп отырмын. Қалайсыздар, не жаңалық? Каспи бастаматқа бір затым келді, соны алу керек. Және де қалған обойлар келді, соларды алуым керек. Ма, грипп болып бүгін басым ауырып, зорға келе жатырмын. Ай, осындай магазин ашылыпты. Мына біздің Адикошаға керек ойыншық қой. Хороший телефон дейді. Тын-тын-тын-тын-тын. Гурами. Шамал. Мынандай косметичка алдым, соны айтып жатырмын. Мынау былай тұру керек қой деп. Былай тұру керек, ішіне косметикаларым салынып. Бұны Адикон алады да шашып, ішіне бояулар шашып тастайды. Қайда қалғанын білмей қаласың ғой сосын бояуларын. Мынау мынандай бүйтіп ашылады екен, иә, Адикош? Мінекей, ішінің сыйымдылығы ой үлкен екен, күшті. Ішіне осындай көп заттар салуға болады екен. Сосын бүйтіп жабылып қалады екен. И былай формасы төртбұрышты болады екен. Күшті екен. Бабасы бізге мороженое әкелді. Мәссаған, мәссаған. Мәссаған, мұндай. Мұндай, мұндай. Түсіндің бе? Бүгін мен 5 алдым. Мама. Еще Айтшы. Мен Шаша би. Ол не екенін білесіңдер ма? Видео, мам, видеоны қатыра тұршы. Қатырдың ба? Жарық өмір сыйлаған, жамандыққа қимаған. Ана, ана жалғыз ғана. Жарық өмір сыйлаған, жамандыққа қимаған. Адикоша нұрдан да. Сәлем, құрметті оқырмандарым, қалдарыңыз қалай? Қайырлы таң. Жұмысқа келе жатырмын. Күн деген күшті. Құдай, құдай, кішкентай бұзау, бұзау, бұзау. Осындай бұзау кімде бар? Менде ғана Мамада бар. ғана бар. Менің қызым осылай сүт ішеді. Ой. Көрдің ба? Болдың ба? Ішесің ба? Адикося, қайырлы кеш, қайырлы кеш, сәлем де. Видео түсіріп жатырмын. И, и, деме, сәлем десе, айтса, сәлем, достар десе, қара кәне. Адикош. Адикоша. Адикоша. Сәлем, достар, кеш жарық, қалайсыздар? Ертең 2 күн демалыс, әйтеуір демалатын болдық. Мен сіздерге бірден көрсетейін, жаңа алған едім ғой. Сол жерден құрт алдым да, соның ішінде құртта мынандай құрт бар. Нағыз ауылдың дәмі. Мына құрттың несін қарашы. Бүйткен кезде мынандай узор, мінекей. Мына қолды былай істеп, осындай құрт жасаған, асық сияқты құрт. Мынаны ауылда бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп жасаймыз ғой құртты, сол сияқты да. Мына қолдың несіменен ауылдың дәмін саған кеткенсің ғой, сосын көрсетіп жатырмын сіздерге. Міне, осылай жасалып, былай жасаған. Мына жағы жоқ, мына жағы. Адикоша банан жеп жатыр, иә. Ей, қарасай, мен оқырмандарыма сәлем, достар десе. Бүгін Адикошада настроение жоқ па, не? Адимоша? Маған комментарий жазыңдар деші. Достар, маған комментарий жазыңдар де. Ас болсын, Адикон. Ана мусорға таста кел, бар. А, Ей, мусор қай жақта? Кәне, билеп жүрші. Апаче, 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 апаче дейсің бе? Соған билейсің ғой сен. Апаче, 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 апаче ма?